Европа, Азия халықаралық бейбітшілік және келісім шеруі Алматыға келді. Марш айдың басында елордамыз Нұр-Сұлтаннан бастау алған, одан кейін Қарағандыға соғып, бүгін қаламызға табан тіреп дөңгелек үстел өткізді. Осылайша үш мемлекеттің 16 қаласын аралауға ниетті жандар бұл шерудің мәні мен маңызын айтып берді. Іс-шараның басты мақсаты ұлтаралық және конфессияаралық келісім мен татулық. İslam şeriatında hadis kudüsü deyip aytat. Allah Teala peygamber arkalı aytat. Ey adamın urpaqtarı bebitçilikte, kelisimde ömür sürüngdir deydi. Jalpı İslam degen sözün özünün mağınası amandık bolu, jurtka amandık dileu, selemdik, salamattık degen sözdü bildiret. Yağni osı bebitçilik marşı arkalı, şeru arkalı adamlar şın mende bebitçiliktin mağızlığın tüsünse eken degen oydamız.